Құрметті көрермен, жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Енді өздеріңіз байқағандай, біздің студиямыз ерекше нұрланып кеткен секілді. Өйткені бұрыннан бері біз күтіп жүрген ағайынды жас өнерпаздар Ринат пен Асылжан Шамшырақ бүгін бізде қонақта. Қарсы алыңыздар. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ринат, Асылжан, шын жүректен сіздерді көргенімізге біз қуаныштымыз. Енді өнерлеріңді біз бақылап жүрміз, қарап жүрміз. Енді керемет менің ойымша, барлығы керемет. Болашақта зор үміт күтеміз сіздерден. Ринат, қарындасыңмен бірге ән айту, блог түсіру қалай басталды? Ол кімнің идеясы? Негізінен бұрын түсіріп жүретінмін каверді, бірақ өзім түсіретінмін жеке. Серьезный болғасын ба, көп өте бермейді де ондай кавер. Содан карантин кезінде ауылға бардым, ауылға барып, сосын Асылжан айтты, давай аға екеуміз бір түсіріп көрейікші екеуміз. Ауылда пайда болды бұл идея. Ауылда сет ұстамайды еші. Сет ұстамайды. Содан іздендік қандай ән айтсақ болады. Сол кезде диета кезет ағаларымыздың ләйлім деген ән бірі. Сол әнді бір орындап көрдік, бір қарасақ ертесіне инстаграмда бүкіл группаларда жүр. Тағы да ары қарай қызығушылығымыз дамыды да, содан кейін қалай-қалай-қалайсың деген әнді орындап көрдік. Сразу салып едік ертесіне деген жан жақтан жіберіп жатыр. Ана группадан, мына группадан, уже туысқандар деген WhatsApp-та группа бар, сол жақтан келіп жатыр. Содан өзіміздің шабытымыз ашылып, ары қарай дами бердік шыны керек. Ынтамен жұмыс істей бастадыңдар. Иә, негізгі идея көбінесе Асылжанның. Асылжанның идеясы болып тұр ғой. Демек, осы сіздердің танылуларыңыздың жаңағы бірден бір септігі Асылжанның септігі дейді, дұрыс қой. Асылжан, айта ғойшы енді, идеяны қайдан аласың, қайдан келген идея? Не үшін ағаңа бірге түсіріп көрейікші деп сол кезде айттың, қайдан келді бұл ой? Ағаның инстаграмын көрдім да. Жаным ашып кетті дейді, ағаның инстаграмын көрдім, жаным ашып кетті. Жоқ, ағаның инстаграмын көрдім, түсіріп көрейікші дедім, түсіріп көрдім да, бірінші ләйлімге түсіріп көрдім, бірақ ол кішкене серьезный болды да, кішкене өтті. Сосын алдында папамның соттысынан қалай-қалай-қалайсың дегенде көрдім, сон түсіріп көрейік дедік, сол дуэт болып шықты да, ертесіне қарасақ 1 миллион просмотр болды. Қанша просмотр болды? 1 миллион. 1 миллион қай жерде? Бұл инстаграм парақшасында? Инстаграм парақшасында. 1 миллион. Ал вайнның идеясын кім ойлап табады араларында? Көбінесе мен ән айтып отырамын, бұл өзі жасай береді. Өзі қимылмен. Кейбір кезде енді болады мысалы. Сөзін жазғанда, кішкене үй ішімізбен ойласамыз, әндердің сөзін өзгертетін кезде. Отбасымыздың барлығы өнерлі. Бір айтқанда қанда бар десек те болады. Ал отбасыларыңызда неше ағайындыларсыздар? Біздер үшеуміз, менің әпкем бар, мен сосын қарындасым бар. Ата аналарың қандай іспен айналысады? Өнер жағына жақын? Өнер жағынан менің әкем осы 30 жыл болды өнер саласында жұмыс істеп жүргенде. Қазіргі таңда Қызылорда облысы Қазалы ауданы Кәуке ауылында мәдениет үйінің директоры десем болады. Туған апам бар, апам мен де өлең айтқанбыз. Қазір салып. Ол кісі де, яғни папамның сестрасы, әпкесі. Әпкесі. Енді Асылжан айта ғойшы, енді ағаң саған көп ақыл айта ма? Осы өнер саласында болсын, өмірде болсын, ағаң қатал ма? Қатал емес, енді бірақ арасында айтады, андай жұлқынып билеме деген сияқты. Жұлқынып билеме деген сияқты? Жұрттың алдында жаманғаның қаласын деген сияқты қылтап айтады. Сосын солай ақылда бар. Бірақ мен тыңдамайын десе, өзімнің бейім жалғастырайын. Иә, солай. Кейде айтамын да, айтып отырамын, бір кез арқасы бар ма, өзінен өзі кәдімгідей билеп кетеді да. Тыңдамайды вообще. Енді жоқ, енді ақыл айтқан дұрыс. Асылжан, ағаңның ақылдарын құлаққа түріп жүр. Ол дұрыс нәрселер айтады. Бірақ енді Ринат, айта ғойшы, енді сен жаңа бұған дейін өзің кавер түсіріп жүрдің дедің. Иә, иә. Бірақ саған Асылжан келіп, аға, бірге осындай жаңағы кавер түсірсек бола ма деп, келесі күні сіздер инстаграмда кеңінен танылып кеттіңіздер. Бұның құпиясы неде деп ойлайсың өзің? Құпиясын білмедім, бірақ та өз үйге барған кезде бір түсіріп көрейікші, ерекше болсын деген. Сол кезде шығып жатты ғой, ақыл мен Дина деген қарындасыммен бірге. Содан соң анасымен шығып жүрді, Гүлмира Ізбасханова деген білген шығарсыздар. Кішкене дуэт болып көрейікші деп екеуміз айтайықшы деп бір рет болсын көргенбіз. Ол да бір алланың берген бағы шығар деп ойлаймын. Айттық, ертесіне сразу өзінен өзі
кетті. Содан соң шабытымыз ашыла берді. Асылжан, болашақта кім болғың келеді? Өнер саласына жақын болғың келе ма? Болашақта, яғни актриса болғым келеді. Актриса, тамаша. Киноларға түсу арманым болған. Енді осыдан бастап, енді киноға түсу арманым болып жүр. Актрисалардан кім ұнайды саған? Бірінші, яғни Мадина Оспанова. Мадина Оспанова? Және де Анара Батырхан қызы. Тамаша. Құрметті көрермен, біз қазір тамашалап отырған жалпы қалың жұрт. Араларыңызда режиссерлар болса, мінекей сіздерге дайын тұрған жап-жас біздің Асылжан есімді қарындасымыз, жұлдызымыз мінекей киноға түсу өзінің ниетін білдіріп отыр. Ендіше мархабат, қоңырау шалыңыздар барлығы мінекей дайын тұр. Енді тек қана жақсы сценарий болса, Асылжан киноға түсуге дайын. Енді Ринат, айта қойшы, өзің 21-десің қазіргі таңда. Өзің қай жерде оқисың? Немен айналысасың, ән жазып жатсың, енді жалпы ән қоржыныңда қанша ән бар? Қазіргі таңда ән қоржында 4 ән бар. 4 ән? Ол жеке өзіңнің әнің, дуэт емес? Жеке, 4 ән бар. Бірақ та екеуі әлі сайтқа шыққан жоқ, әлі шығарылмаған. Тек ағамның қарындасынан кейін «Жалғыз досым» деген ән шығарған болатымыз кеше жақында. Содан кейін «Кім бар» деген махаббат жайлы бір әніміз бар. Өзім осы Әл-Фараби атындағы Алматы қаласындағы, яғни қазуды бітірген мамандығым геодезия, картография, архитектура жағында. Демек, жоғарғы оқу орнын бітірдің? Бітірдің, осы жылы. Ал аға мен қарындас әнге оралсақ, бұл әннің авторы кім? Бұл әннің авторы сөзін жазған Айболат Көшкінбай деген Ақтөбенің асабасы, ақыны, әнін жазған Бексұлтан Орынбасар деген менің досым бар, бауырым бар. Ақтөбені қалды. Ақтөбені жүріп. Бұл ән кеңінен таралды. Бұл да жақсы өтіп жатыр дейміз ғой. Хит болып жатыр. Бұл арнайы тапсырыспен жазылған ән бе? Жоқ, негізі карантиннің кезінде өзіміз видео түсіріп жүрген кезде Айгерім Қозыбақова деген жайдарман ойнайтын сол досым хабарласқан болатын. Мына ән сендер келетін сияқты, көріңдерші деп. Сол тыңдап көрдік, сразу ұнады өзімізге, айтып көрдік, немізге келеткенде өзімізге. Содан кейін әнді шығаруға тырыстық, Алматыға келдік, карантин болып отыр. Сол уақытта келіп, әнімізді жазып, ертесіне қарасақ, TikTok деген бар, TikTok, Instagram деген кеңінен таралған екен, өзіміз қуанып іштей. Одан кейін мерейтойларға да шақыра бастады. Байқады оны, байқады оны. Енді жұмыстарың берекелі болсын, бейіктен көріне беріңдер. Сіздерге біз ризамыз, әрқашанда тілеулеріңіз тілеп жүреміз. Енді бүгін гитараны алып келіп сіздер, енді біздің көрермендерден ұят болады, сіздерден қонақ әдік сұрау енді біздің міндетіміз, өзімізге сын болады, сіздерден сұрамасақ сол сияқты. Дәл қазір өнерлеріңізді біз тікелей тамашаласақ. Қалай-қалай-қалайсын деген әнмен танылған болдық басында. Сол әнді сіздердің құрметтеріңіз орында берек. Ал, мархабат, бәрекелді. Қабыл алмыздар. Ал, біз билеп отырамыз. Кет, келдіше. Қалай-қалай-қалай-қалайсын. Қалай болғанымды қалайсын. Бояу жоқ шынайы жүзің болсын. Үйіңді ташырайлы қызыл болсын. Телің мені сөйлемін қысқа болып. Қалай болғанымды қалайсың. Көргіміз көңілден теңі керек. Жүрегімнің мәңгілен теңі керек. Қалтасына сенетін қайдағы емес. Сезіміне сенетін сері керек. Қалайсың, қалайсың. Күндей нұрлы арайсың. Адал болсаң анамдай. Жар болға жарайсың. Қалайсың, қалайсың. Бақытыма балайсың. Әділ болсаң әкемдей, жар болуға жарайсың. Қалай, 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 қалайсың. Қалай болғанымды қалайсың. Тамаша! Керемет!
Екеніңе көптен көп рахмет, Ринат, Асылжан, бейіктен көріне беріңізді. Шынмен де осы бір сирек кезесетін бір жағдай шығар, өткен сіздердің өнерлеріңізге шын жүректен тәнтіміз. Шын жүректен. Сіздерге рахмет. Шынайы барлығы да керемет. Мен өзім ризамын, бүгінгі күніме ризамын, сіздермен бірге осы таңды қарсы алғаным үшін. Бәрекелді, керемет. Енді Ринат, Асылжан, өздеріңіз сіздерді тамашалап отырған жанкүйерлеріңізбен көрермендерге тілек болсын. Құрметті жанкүйерлер, құрметті қазақ елі, бізді тамашалап отырғандарыңызға көптен көп рахмет. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, табысты әрі позитивті өтсін. Асылжан? Менің асылдарым және жақындарым, сіздерге сәттілік тілеймін және сіздерге де сәттілік тілеймін. Енді тоқтым. Тоқма, тоқма, айта қойшы. Жүрегіңнен шығар, жан. Жүрегіңнен шығар. Мол, бақытлым. Ай, рахмет. Рахмет. Ринат, Асылжан, сендерді біздің осы таңғы студия төрінде әрқашанда көруге асықпыз, қуаныштымыз. Тағы да осы біздің студиямызда жаңа әндермен, жаңа бейнебаянмен бұйырсын сол күнге жетуді жүздесе берейік. Тек қана сәттілік. Сіздерге де рахмет көп. Рахмет. Береке берсін. Рахмет.